Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз хисап 2-нің бір жұбысына дайындық есептерін шығарамыз. Бірінші есеп, мына 2-ні 2 өрнекті интегралдау керекпіз. Біріншіден бастайық. Біріншіні интегралдау үшін біз не істеу керекпіз? Мынаны біз x-тің n дәрежесі түріне түрлендіріп алу керекпіз. Себебі x-тің n дәрежесіне түрлендірсек, біз мына формулаға сала саламыз. N қосу 1, n қосу 1 деген. Түсінікті ғой? Оны бұл x-тің n дәрежесіне түрлендіру үшін біз не істейміз? Мына алдындағы әр өрнектің бөліміне бөліп жібереміз. Түсінікті ғой? Сол кезде 9x бөлу 3 көбейту 3-ші дәрежелі түбірінің астында x азайту 2 бөлу 3 көбейту 3-ші дәрежелі түбірінің астында x dx. Ары қарай енді әр алымын бөлімін істейміз, бөлеміз. 3-ті 9-ға бөлсек 3 көбейту x-ті 3-ші дәрежелі түбірінің астында x-ға бөлсек, ол бізде x-тің қанша дәрежесі? 2 бөлі 3 дәрежесі. Былайша айтқан кезде 1 дәрежеден нені алып тастадық? 3-тен 1 дәрежені алып тастадық. Түсінікті ғой? Ары қарай. Азайту. 2 бөлі 3. Алдында бөлімдегі санға тиіспейміз. Мақұл ма? Орында тұра біледі. Тек қана x-ті ғана көтереміз алдында. Сол кезде x-тің минус 1 бөлі 3 дәрежесі болды. Это x. Енді интегралын таба береміз. Интегралын тапсақ енді бізде болады. Көбейтіліп тұрған санамыз интеграл алмаймыз. Наған не істейміз? 1-ді қосамыз. Сол кезде x-тің 5 бөлі 3 дәрежесі болады. И бөлінген 5 бөлі 3 мін. Осы дәрежеге қайтадан бөліп жібересіздер. Азайту 2 бөлі 3. Көбейтіліп тұрған сананы интеграл алмаймыз. Наған 1-ді қосатын болсақ, x-тің 2 бөлі 3 дәрежесі болады. Бөлінген 2 бөлі 3. Сол кезде мына 2 бөлі 3 пен мына 2 бөлі 3 қысқарып кетеді. Мына 3, мына 3 көбейтіледі де 9 болады. Сол кезде 9 бөлу 5 көбейтілген, көбейтілген деген жазып ақтай салсақ болады. X-тің 5 бөлу 3 дәрежесі азайту, X-тің 2 бөлу 3 дәрежесі қосу ұсы. Міне, интегралын таптық. Енді екіншісін табайық. Нанғын табайық әді. Оның күн табу үшін біз не істейміз? Мына тангенс 3 деп отырған қандай да бір санға тең. Түсінікті ма? Мынаны 2 емес, мынаны не істеп қояйық? Мынаны 5-ке түрлендіріп қояйық. Мақұл кеттік. Интеграл тангенс 3 деп отырғанымыз ол бізде неге тең? Бір қандай да бір санға тең. Бұл бізде коэффициент. Сол кезде тангенс 3 көбейту x-тің минус 5 дәрежесі азайту 2 бөлу 5 x-тің минус 1 дәрежесі азайту 1 бөлінген синус квадрат x-ні косекінс квадрат деп отырғанымыз қосу, мынаны не істейік? Формулаға түрлендіріп қояйық. 5-тің квадраты қосу x-тің квадраты бөлінген 1 dx мін. Мына үшеуін интегралдау үшін біз не істеу керекпіз? Кестедегі формуланы білу керекпіз. Кеттік. Сол кезде тангенс 3 деп отырғанымыз бізде коэффициент дедік жаңа. Сондықтан да одан интеграл алмаймыз. Көбейту x-тің минус 4 дәрежесі бөлу 4. Азайту 2 бөлу 5 x-тің минус 1 дәрежесінің интегралы бізде ln x мін. Мына формулаға саламайсыңдар. Себебі бөлім 0-ге тең болып қалады. Түсінікті ма? Азайту 1 бөлінген синус квадраттың интегралы катангенс x минус катангенс x, сондықтан да мына минусымыз не болып кетеді? Плюс болып кетеді да катангенс x болады. Катангенс x дедік. Катангенс x қосу, ал мынанікі болса арк синус, иә? Формуласы қандай? 1 бөлінген a арк синус емес, арк тангенс x бөлу а еді, ол x бөлу 5 болады. Себебі мына жерде 5 тұр, иә? A-ның орнында 5 тұр. И соңында плюс с деген бар. Міне. Интегралын таптық. Түсінікті ғой. Енді екінші есеп. Міне, функциясы берілген. Туынды көмегімен функцияның монотондылық аралығын табу керек. Экстрем нүктелерін және функцияның экстремдарын табу керек. Екінші ретте туынды көмегімен функцияның графигінің ойыс дөңгесі аралықтарын табу керек. Графиктің иілу нүктелерінің координаттарын табу керек и функцияның эскизін салу керек соңында. Бастаған біріншіден бастайық. Бірінші туындының көмегімен дейді. Туындының көмегімен монотондылық аралық деп отырғанымыз өсу кему аралығын табу керек. Минус 1 бөлінген 4. Минус 1 бөлінген 4 көбейтіліп тұрғандықтан бұдан біз не алмаймыз? Туынды алмаймыз. Сол ол осылай көбейтіліп тұра береді. Енді жақшаның ішінен туынды алайық. Сол кезде бізде болады 6x квадрат қосу 6x азайту 8. Осыны не істейміз? 0-ге теңестіреміз. Минус 1 бөлінген 4, 6x квадрат қосу 6x азайту 8 тең 0. Осыларды 0-ге теңестірсек,
Сол кезде буну кайсы жазып койсок болот бит. 3x квадрат косу 3x азайту 4 деп осылай эстесек болот. Минус 1 бөлүнгө 4 мынаган эстеп жибердик, бөлүп жибердик. Одан кийин баардыгын 2ге кыскарттык. Түшүнүп той. Сол кезде бизде болот. Дискриминант табамыз энди. 9 азайту 4 көбөйтү 3 көбөйтү минус 4. Сол кезде бунун баардыгын көбөйтсек 57 болот экен. Дискриминантыбыз кандайсан 10 эмес аны. Энди биз 4 менен жумуш иштейбиз энди. X1 X2 экенибиз ол бизде минус 3 плюс минус 57 бөлүнгөн 6. Энди осуну иштейбиз энди. Сан өзүнө саламыз энди. Өсүп кем аралыгын табуу үчүн. Монотондук аралык деп отурганбыз функциянын өсүп кем жаткан аралыктар. Сол кезде минус мына жерде плюс минус кой. Минус 3 минус 57 бөлүнгөн 6. 3 плюс 57 бөлүнгөн 6. 3ке бөлөтүн болсок энди карайбыз. Мына жерде таңбаны аныктайтын кезде мына өрнөккө коюп коймоңдор, түшүндүңбү? Э? Осы өрнөктүн көмөгү менен таңба аныктамаңдар, түшүндүңбү той? Бизге туундунун таңбасы керек. Ал туундубуз бизде ал кайсы ол туундубуз бизде мына. Мына. Осыган коямыз, түшүндүңбү? Энди кеттик. 1000ды берсек, мына жерде 1000ды берсек, ол бизде мына жерде плюстан чыгат да, жакшанын ичинен плюстан чыгат да. Жакшанын сыртында минус 4, минус 4-тен 1ге көбөйөт, ол эмне болуп кетет бизге? Терс сан болуп кетет. Мына жагыбыз минус, мына жагыбыз плюс, мына жагыбыз минус болот. Мына. Сол кезде мына санды бир кандай да бир а деп алайык, мына санды бир кандай да б деп алайык, макулму? А деп отурган саныбыз ол бизде жок. Сол кезде минус чексиздиктен ага дейин функциябыз эстеп атыр. Кемип атыр жана бдан плюс чексиздикке дейин функциябыз эстеп атыр. Былайча айткан кезде былай кемип жатыр. А б деп отурган мына сандар. Ал а мен бнын арасында функциябыз эстеп атыр былай өсүп жатыр. Мына биринчи суроого жооп бердик. Энди экинчи суроого. Экстрем нүктөлөр жана функциянын экстремумдарын табыңдар дейт. Сол кезде экстрем нүктөлөр мынау экөө. Энди максимум минимумдарын табайык. Энди карайык. Мына аралыкта функциябыз эстеп атыр. Мен туундубуз минус болгон кезде функциябыз булай кемейди. Мына. Одан кийин туундубуз плюс болгон кезде функциябыз булай өсөдү. И одан кийин минус болгон кезде кайтадан кемейди. Сол кезде мына нүктө менен мына нүктөбүз бизде экстремум нүктө. Түшүндүңбү? Мынабыз бизде минимум, мынабыз бизде максимум, мынабыз бизде макс, мынабыз бизде мин. Энди осы экөөнү табайык, осы нүктөнүн координаттарын. Муну табуу үчүн биз эмне иштейбиз? Калькулятор пайдаланабыз. Энди баштайык. Сол кезде x мин деп отурганыбыз ол бизде чук маани алайык, макул маани. Сол кезде x мин деп отурганыбыз минус 3 минус 1дин астында 57 бөлүнгөн 6. Сол кезде ол минус 1де 76. Чук шамада минус 1де 76. Энди биз эмне истегенде y минди табайык. Y минди табуу үчүн осы x маанын биз эмне истейбиз? Мына жерде x ка коюу аркылуу и осы нүктөнүн ылайча айткан кезде y координатасын табабыз. Сонун табайык. Сол кезде минус 1 бөлүү 4 жакшанын ичинде 2 көбөйтүү көбөйтүү жазбасак да болот. Ансөр куб косу 3 ансөр квадрат азайту 8 ансөр азайту 12 жакшан жабайык. Сөз ол жуук шамада минус 0,12. Минус 0,12. Энди x макс. X макс ол бизде мына плюс менен жазылган. Сонун жазып табайык боюнча. Минус 3 плюс түбірдің астында 57 бөлінген 6. Ол бізде 0,76. Енді істегенде осыны. Осыны енді функцияға қояқ та енді y max табайған. Y max табайық. Y max табу үшін енді не істейміз функцияға қоямыз осыны. Минус 1 бөлінген 4. Жакшанын ичинде 2 ансөр куб косу 3 ансөр квадрат азайту 8 ансөр азайту 12. Жакшы жабайык, сомо канча болот бизде? 3'te 87. Чук шамада 3'te 87 мен эсеп чыкты. Экинчисинде таптык, экстремдүүлөрдү таптык, мынаны таптык. Эми иштейбиз, экинчи ирет тунун көмөгү менен
Ойыс дөңіс аралықтарын табайық. Соны табайық. Таңды өшіре салайық болды. Өшіре салайық. Енді кеттік. Ары қарай. Ойыс дөңіс аралықтарын табайық. Ойыс дөңіс аралықтарын табу үшін бізге не керек? Бізде екінші рет туынды керек. Бірінші реттік туындымыз қандай еді ол бізде? Егер қайтадан жазып қойсаң оны минус 1 бөлінген 4 6x квадрат қосу 6x азайту 8 еді. Екінші реттік туындымыз ол бізде сол кезде минус 1 бөлінген 4 12x қосу 6. Енді ойыс дөңіс табу үшін енді осы екінші реттік туындыны нөлге теңестіреміз. Минус 1 бөлінген 4 12x қосу 6 тең 0. X'ten minus 0,5. Yani osu ne istiyemiz? Ekinci retik tuğundunun tanbasını anıttayımız. Minus 0,5'i koyup koyamızda. Ekinci retik tuğundumuz ne koyu? Osu alın. Osu ekinci retik tuğundunun tanbasını anıttayımız. Yağıtan plus 1'de versek, yağıtan minus bulat, nacağımız plus bulat. Ekinci retik tuğundunun tanbası plus kezde funksiyamız oys bulat, minus kezde bulay, döngüs bulat. Sıntı oyun. Al, minus 0,5'de oturganız o bize ne ol? 50 nüktesi. Sö gözde mınadan. Ois döngüs jazı ışın mene. Minus şeksizlikten. Minus 0,5'e deyin. Minus 0,5'e deyin. Funksiyamız ois de koyuq. Ois. Ois. Al. Minus 0,5'ten. Plus şeksizlikten deyin. Funksiyamız döngüs. Döngüs mü? Енді алдына минус 0,5 деп отырғанымыз ол бізде екінші рет туындының нөлге тең мәні ол бізде қандай нүкте болады сол кезде 50 нүктесі болады сол кезде x тең минус 0,5 ол бізде 50 нүктесі енді y мәнін табу үшін ол нүктенің y координатасын табу үшін осы минус 0,5-ті маған қоямыз кеттік минус 0,5 не істеп қойдық анзорға сап қойдық енді минус 1 бөлінген 4 жақшаның ішінде 2 ansör kub kosu 3 ansör kvadrat azaytı 8 ansör azaytı 12 su gözde ol ol bizde birde birde 875 min şimdi osu malumetler paylanıp istediğimiz funksiyonun eskizini salamız ama necege salak bilmiyorum bulay salak bulay salak Ajede masştab saqtalmağan, maqul mu? Endi ketdik. Minus 1-de 76-da, mana jerde minus 1-de 76 degen nuqta mana bu bo'lsin, maqul. Minus 1-de 76-da minus 0,12. Mana bu bizde qanday nuqta bo'lsin mana? Minimum nuqta bo'lsin, maqul mu? Mana minus 1-de 76-da minus 0,12 degen mana. Endi mana jerde 0,76-da 0,76-da 3-de 87 deb o'tiramiz, mana nuqta bo'lsin, maqul mu? Bu bizde maksimum nuqta. E minus 0,5. Minus 0,5 bu nece bulsun? Bakın primerine. Minus 0,5'de 1'de 87 ne oluyor? Bu bizde 50 nüktesi de koyuyoruz şimdi. 50 nüktesi. Karak. Şimdi bizde karak. X ösümen kıyılsın nüktesi. Y ösümen kıyılsın nüktesini tabu, tapsak olat da. Sözde grafikimiz biz neyle kalaşa dəllerek şart. Şimdi bizde ne isteyik olsa? Kolda var malum etmen grafikini salayık. Karak. Minus şeksizlikte minus 0,5'e deyim. Nalımız bizde minus 0,5 koy. Minus x'te minus 0,5'e deyin. Bizim grafikimiz ne oldu bizde? Ois oldu. Grafikimiz mandai. Mandai ois oldu. Bulay kilet de. Ois oldu. Bulay ois oldu. Sınıf oya. Şimdi o sınıfteyden basalım. Ne istedik grafikimiz? İlet de. Ne istedik? Arkaday uca bulay. Grafikimiz bulay. Döngüs oldu. Sınıf oya. Muna nükteni, muna nükteni, jene muna nükteni. Sender. Y'nin ona 0'de versenler x ösmen kıyılsı nüktesi şart. Al kersçe x'a 0'de versenler y ösmen kıyılsı nüktesi şart. Sınıf oyun. Oldu osmen mına 2. hesapta bittik. Osmen okuşlar tıjıbığa dayındık hesabı ayaqtaldı. Jaqsı sağ bolındır.